Бизнестің жол картасы 2025 – сіздің ең жақсы бизнес кеңесшіңіз. Бизнес кеңесші жобасында теориямен қоса басқа көп нәрсе аласыз. Олар: кәсіпкерлік негіздерін үйрену, бизнеске қажетті құжаттар пакеті, бизнесті дамытуға арналған идеялар анықтамасы және басқалары. Сіздің кәсіпкерлікке деген ынтаңыз бен батылдығыңыз бар, бірақ біліміңіз жетіспей ме? Бизнес кеңесші – сіздің мүмкіндігіңіз. Бизнес кеңесші ақпараттық сараптамалық қолдау және Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының бизнес порталына кәсіпкерлердің еркін кіруі. Бизнес кеңесші жобасындағы курстарды бітіру туралы сертификат мемлекеттік қолдаудың басқа құралдарын алуға мүмкіндік береді. Бизнестің жол картасы 2025: кәсіби мамандардың кеңесін пайдаланыңыз. Толығырақ Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының сайтында.